Ассалаумағалейкум. Студияда сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Қазіргі қазақ әдебиеті қай деңгейде? Ұстаздардың ұлт алдындағы жауапкершілігі қандай? Білім саласында біз білмейтін мәселелер бар ма? Біз бұларды алдағы уақытта бірге талқылайтын боламыз. Сонымен бізде бүгін студияда қонақта белгілі ақын, әдебиетші, ұстаз Абай Қалшабек. Абай аға, студиямызға қош келдіңіз. Абай аға, алғаш сұрақты әдебиеттен бастасақ, сізді алғаш ақын ретінде таныдық. Қазіргі жастар поэзиясында тұрақты зерттеп жүресіз, өзіңіздің осы туралы осы саласында ізденіп жүретініңізді білеміз. Енді қазіргі жастар поэзиясының бағыты қалай жалпы? Өзіңізбен аттас Абай атамыз айтады, қорқамын кейінгі жас балалардан деп. Сол кешегі Абайдың қорқынышы бүгін Абайдың бойында да бар ма? Бірінші әдебиет туралы айту үшін біз Байтұрсыновқа жүгінуге тура келеді. 1926 жылы Ахаңның әдебиет танытқыш деген еңбегі шықты. Ахмет Байтұрсынов сол еңбегінде жалпы өнер деген не дегенге Европа әдебиетінен іздесеңіз таба алмайтын, орыс әдебиетінен іздеп, қанша шарлап іздесеңіз де таба алмайтын керемет анықтама берді. Байтұрсынов айтады, өнер деген адамның қолынан шыққан нәрсенің бәрі өнер дейді. Бірақ ол өнердің бәрі бірдей болмайды, оны екіге бөлеміз дейді. Егер ол тәнге керек болса, оны тірінеге өнер деп, жанға керек болса, көрінеге өнер деп, осылай екіге бөлеміз дейді. Көрінеге өнердің бес түрі бар, саз өнері, сәулет өнері, сымбат өнері дейді де, соның ішінде ең мықты сөз өнері дейді. Неге ең мықтысы, ең ілгерісі сөз өнері дейді? Өйткені басқа өнердің барлығын істеген сөз өнері жасай алады, көрсете алады, басқа өнерлер сөз өнерінің қолынан келетін нәрсені істей алмайды, оның үдесінен шыға алмайды дейді. Одан кейін қазақтың сөзін айтады, өнер алды қызыл тіл деп қазақ сөз қадірін білген жұрт болған соң айтып отыр дейді. Осы тұрғыдан байқап отырмыз, жалпы адам қолынан шыққан нәрселердің ішінде сөз өнеріне тең келетін нәрсе жоқ екен. Мықты ғалымдар да мойындаған, оны халық та айтып отыр. Демек бұның жауапкершілігі де соған сәйкес болады. Қазіргі жастар осы өнердің жауапкершілігін сезініп отыр ма дегенде, мен сезінетін ақындар, жас жазушылар бар деп есептеймін. Ауызды қу шөппен сүртуге болмайды. Сөз өнерінің қадірін біліп, шама шарқы келгенше осыны өрнектеп төгіп жүрген жас ақын жазушылар бар деп есептеймін мен. Өз замандастарымыздың шығармашылығын оқымасақ, ол дұрыс болмайды. Қарап пікірлесіп сырласып отыратын ақын достарымыз, бауырларымыз бар. Ауыз толтырып атайтын жастар бар деп есептеймін. Абай атамыздың өлеңге берген бағасы бар ғой, сол өлең үдеден шығып жатыр ма қазіргі жастар өзі? Енді Байтұрсынов өнердің не екенін айтса, Абай өнерге қоятын талапты айтады. Мысалы, 38-ші қара сөзінде қылған өнерің шарға муафиқ болсын дейді. Абай не деп отыр? Қылған өнерің әділеттен шықпасын, ақиқатқа сай болсын деп отыр. Енді осы талаптан шығатын өнер жасау оңай емес. Және Абайдың өлеңге қоятын талаптарын қазір бір әдеби теория, әдеби концепция ретінде қарастыруға болады. Мысалы, Абай не дейді? Шалтын сырты күміс, сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы дейді. Осы жерде өлеңнің іші мен сыртына қойылатын талапты Абай өлең тілімен өрнектеп беріп отыр. Бұл негізі әдебиет теориясы. Абай не деп отыр? Абай өлеңнің іші алты сырты күміс болсын дегенде мағына формадан жоғары деп отыр. Қазір жастар жалпы ақындықтың биігіне шыға алмай қала ма деген қорқыныш жоқ менде, жеке өз басымда. Форма мен мазмұнды шатастырып ала ма деген қорқыныш бар. Европаның ағымдарына, түрлі стильдеріне еліктеп, форманы мағынадан жоғары қойып жіберетін бағыт жастарда болуы мүмкін, осы тұрғыдан қорқуға болады. Енді ақыры Европаға жалпы әдебиет туралы аудық қой әңгіме. Осы бағытқа кеткеннен кейін тағы да бір заңды сұрақ бар көкейде. Қазіргі жастар енді кітап оқымайды деп жаппай кінәлап жатамыз. Жоқ, олардың ішінде де кітапты таңдап талғап оқитындары бар. Солардың қолдарынан көп жағдайда қазақ жазушылары емес, шетел жазушыларының шығармаларын көптеп көріп қаламыз. Бұның себебі неде? Біздің шығармалар сондай әлсіз бе, жоқ әлде бәсекеге қабілетсіз бе? Тағы да Байтұрсынов қорала тура келіп тұр. Байтұрсыновтың әдебиет танытқышын оқып отырып, менен шамам келгенше орыс әдебиетінің теориясына қарадым. Европа әдебиеттерінің теориясына қарадым. Мысалы, орыста Тимофеев деген кісі бар. Сол кісінің жа «Что такое искусство» деген бір мақаласы бар, 5-6 беттен тұрады. Басынан бастап соңына шейін оқып шығып, бірақ өнер деген не екенін түсіне алмадым. Ал Байтұрсыновта қолмен қойғандай. Байтұрсынов бар, Аймауытов бар, Абай бар, одан кейінгі 500 жылдық жыраулар поэзиясы бар. Осының бәрін саралай келіп, әдебиет тұрғысынан біз басқадан ұран сұрайтын, жөн сұрайтын жағдайда емес екенімізге мен анық көз жеткіздім. Жастардың Европа әдебиетін оқудағы деңгейі меніңше былай. Түрлі әдемі аттарды жатқа айтады.
Франс Капка, Джойс, Зигмунд Фрейд дейді, Дейл Карнеги дейді. Аттарды атайды, бірақ солардың не деген жүйеліп, ғылыми негізге салып, әңгімелесін түсіндіріп бере алмайды. Сондықтан бұл жерде бір еліктеушілік бар сияқты. Аттарға өстік бар сияқты. Әлемге танылып кеткен, мысалы Аристотель, Платондарды айтатын жұрт көпті, олар не айтқанын талдап тарқатып беретін адамдар аз ғой. Сондықтан қазір біздің жастардың аузында жүрген Еуропа әдебиетінің мәні емес, аттары ғана ұқсап көрінеді маған. Егер шынымен мәніне үңілетін болсақ, өзіміздің әдебиет одан кем емес. Бұл тұрғыда менің көзқарасым осындай. Мысалға, Еуропа әдебиетіндегі поэзия саласы бойынша ең мықты Гёте. Гёте не дейді? Шығыста жеті ақын бар, оның ең әлсізінің өзі менен мықты дейді. Еуропаның ең мықты ақыны Гётеден жоғары ешкім жоқ Еуропада. Сол шығысты мойындап отыр. Абайдың жа басым шығыс болып кетті дейтіндей ғой енді. Дейтіндей. Немесе прозада Толстойдың қасына қоятын ешкім жоқ. Еуропа әдебиетінде, әлем әдебиетінде ешкім жоқ. Сол Толстой өзінің ең мықты шығармаларын шығысқа мойын бұрғаны кейін берген. Шығысқа, шығыс әдебиетіне, баяғы біз айтқан жеті ақынға қатты мойын бұрған кісілердің біреуі сол. Сондықтан жалпы әдебиет саласында Еуропаға қатты еліктеп соқтайтын жөніміз жоқ біздің. Енді жаңа айттық, әлем әдебиеті, орыс әдебиеті дегенде Толстойдың шоқтығы биік тұрады. Өзіңіз енді осы азғана Толстой танушылардың бірі деп білеміз. Жалпы қазақ қоғамы, біздің оқырмандар Толстойды қаншалық таныды? Жалпы қазақ әдебиетінің, қазақ ғылым тарихындағы Толстой тану ерте басталады. Ол кімнен басталады? Қай кезеңдерден басталады? Қай кезеңден басталады? Мысалға Абай адам мақтауға өте сараң адамдардың біреуі. Абайдың өлеңінде ойында жоқ бірінің Толстой мен Салтыков Шедрин Толстой деп Толстойдың атын айтады. Шәкәрімнің Толстой туралы өлеңдері, сөздері бар. Одан кейін Ыбырай Алтынсарин Толстойдың қысқа нұсқа жауһар әңгімелерін аударып оқулыққа енгізді. Жүсіпбек қалам тартты Толстойға. Жалпы Алашорда әдебиетінде Толстойды ауызға алмаған ақын жазушы жоқ. Одан кейінгі кеңес дәуірінде Толстойды айналып өткен бірде-бір зерттеуші жоқ. Сондықтан Толстойды айналып өткен әдебиет айналасында жүрген адам жоқ деп мен өзім жауапкершілікпен айта аламын. Сондықтан Толстойды біз кей жағдайда да орыстан артық түсінген шығармыз деп ойлаймын мен өзім. Енді мен Толстойға байланысты мен Толстойды түпкілікті зерттеп тастадым деп айтпаймын. Толстойда мен қызықтырған мәселе ол кісінің 1880 жылдан кейінгі шығармашылығы. Осы кезеңде Толстойдың өмірінде үлкен бетбұрыс болды. Алдында Война и мир, Анна Каренина сияқты әлем мойындаған шығармаларына суық көзбен қарап, шындыққа негізделген шығармаларға қатты бұрылған осы кезеңде. Осы кездегі шығармаларын шамам келгенше аударып, осы туралы біраз зерттеу мақалалар жазып көрдім. Сондықтан енді сұрағыңызға оралсақ, қаншалық таныды дегенде әлемдік зерттеу тарихын алда ұялмайтын деңгейде таныдық. Өзімізге қарай оралсақ, Абай аға, сіз енді Толстоймен қатар қазақтың біртуар қаһарманы ұлы Бауыржан Момышұлының да шығармашылығы, өмір жолы, қаһармандық тұлғасы туралы да зерттеп-зерделеп жүресіз. Енді көп жағдайда осы туралы тың деректерді айтып жүргеніңізді құлағымыз шалып қалады әр жерден. Бауыржан атамыздың батырлығымен ғана емес, сонымен қатар бұл кісінің соңында қаншама әдеби мұрасы, қанат сөздер, ұлағат сөздері қалды. Бұл енді әрбір батырдың соңында қала беретін дүние емес, бұл бір ұлы қолбасшыларға тән бір артықшылық сияқты. Біз осы Бауыржан атамызды сол кешегі Шыңғыс хан болсын, Наполеон болсын, осында бір қолбасшылардың қатарына қорықпай қоса аламыз ба? Өте дұрыс айтып отырсыз. Баукеңнің батырлығы жөнінде айтылды. Шама шарқысы жеткенше зерттеушілер айтып жатыр. Бірақ бұл кісінің ғалымдық қыры бар. Айтылу жағынан кемшін түсіп жатқан тұс осы тұс. Жалпы зерттеушілер айтады, тұлға таны өзі үш кезеңнен тұрады дейді. Біріншісі мифтік кезең. Алла тағала өзі ерекше дарын берген адам туралы алғашқы кезеңде оның танылу кезеңінің алғашқы дәуірінде ол туралы аңыздар тарай бастайды дейді. Білесіздер? Баукең өзі де айтады, мен туралы 120 болған әңгіме бар дейді ғой. Одан кейін екінші кезең көркемдік кезең дейді. Көркемдік кезеңін Александр Бек бастап берді. Соғыс кезінде Александр Бек Баукеңнің өмірін, сол кісінің әңгімелерін негізге ала отырып, Волоколамский шоссе деген кітап жазды. Одан кейін қазақ әдебиетіндегі Әзілхан Нұршайықтың теңдес жоқ ақиқат пен аңыз роман диалогы. Одан кейін үшінші ғылыми кезең дейді. Міне Баукеңнің осы үшінші ғылыми кезеңіне Мекемтас Мырзахметұлы үлкен еңбек сіңірді. Ол кісі не істеді? Ол кісі Баукеңнің бүкіл қол жететін жердегі бүкіл шығармашылығын бәрін топтастырып, 30 томды елдің қолына ұсынды. Қамтайғы дайындап.
Ал қазір ол кісінің айтуы бойынша 100 тон жалпы мұрасын жинайтын болса 100 тон болады деген. Ең жасы айтып отқан Наполеон Шыңғыс ханның ішқайсында 100 тон түгіл 10 тон еңбек қалған жоқ. Бұл тұрғыда Баукеңнен асқан батыр болса болған шығар екінші дүниежүзілік соғыста. Бірақ бұндай әскери ғылымға еңбек сіңірген ғалым болған емес. Оны тек теориясын жазды. Мысалға психология войны деген еңбегі соғыс теориясы, әскери, соғыс психологиясын бұндай талдайтын еңбек орыс әдебиетінен, орыс ғылымынан таба алмайсың мысалы үшін. Еуропаны білмеймін, айту қиын. Ал біздің мына топырақта оған тең келетін әскери еңбек жоқ. Яғни ғылыми еңбек. Ғылыми. Сондықтан Баукеңнің осы ғылыми қыры ашылатын дәуір алды деп есептеймін. Біз Бауыржан атамыздың мысалы окопта жатып, сол соғыс өтінде жүріп, Мұхтар Әуезовпен жазысқан хаттарын білеміз, публицистикалық шығармаларын білеміз. Алдында жау тұрып, артында ел тұрып, соның ортасында нағыз қаһармандығы сыналған шағы деп ойлаймыз. Қазіргі біздің осы әлеуметтік желіде болсын, басқа жерде болсын, алдында қуып жатқан жау жоқ, артында ел жоқ, екі ортада өзімен өзі жүрген қанша жастар бар. Соларға бір үлгі болатын шығармалар жарияланып жатыр ғой қазір, иә? Баукеңнің тағы бір ерекшелігі туралы жақсы әңгіме қозғап отырсыз. Баукең соғыстан 33 дәптер алып келдім деп өзі айтады. Соғыста жүр бе? Соғыста жүр. Соғысты небары 31 жасында бастады. Соғыста жүрген кезде батальон басқарды, полк басқарды, дивизия басқарды. Дивизия дегеніңіз ол 25 мыңнан астам солдатты басқарып, сарбазды басқарды және қандай абыроймен басқарды. Бұл үлкен мәселе. Және ол соғысқа адам өлу үшін емес, өмір сүру үшін барады дейді ғой Баукең. Сол арнамысы сақтаудың жалпы әскерді аш шығынсыз жеңіске жетудің жолдарын барлығын қалай жетуге болады осыны ғылыми негіздеп соғыстан 33 дәптер алып қайтты осы кісі. Ал енді бұл еңбектері кейінгі жаңа мен айтып отқан 30 томға қосылған үлкен үлес болды. Соның бәрі еңбектеріне енгізілді. Баукең Мұхаңмен қаталысып отырып соғыста жүріп. Бұл не деген сөз? Жаумен арпалысып отырып, арттағы елдің тіл жағдайы, дәстүр жағдайы қандай екенін ойлап отыр. Соған шынымен жүрегімен, жанымен, қанымен жүрегі ауырған кісілер. Ешқандай тапсырмасыз өзінің... Орталық комитетке хат жазады, Мұхтар Әуезовке хат жазады, Сәбит Мұқановқа, Ғабит Мүсіреппен пікір алмасыз осы мәселелер жөнінде. Сондықтан Баукең оқ пен оттың арасында жүріп осыны ойлады. Енді бейбіт күнде біз оны ойламайтын болсақ, онда бұл біздің аманатқа қиянат жасағанымыздың дәл өзі болып шығады. Негізгі сіздің мамандығыңызға қарай ойыссақ сұрақты. Енді мектепте қаншама жылдан бері абыройлы ұстаздықты өзінің биігінен түсірмей ұстап келе жатсыз. Қазіргі осы біздің мектеп білім саласындағы кейбір сұрақтарды сізден білгіміз келеді. Бала құқығы дейміз, баланың бір өзінің қоғамдағы орны дейміз, әйтеуір баяғыда үлкен кісілерге аталарымыз берген кезде сүйегі менікі, ет сенікі деп беретін. Қазір біз кішкентай баланың шашын түсірмей, баланың құқығын қорғаймыз деп ерке қылып есіртіп жіберген жоқпыз ба осы балаларды? Қалай ойлайсыз? Бұл проблеманың бар екені рас. 11-ші ғасыр Махмуд Қашқари, Ахмет Югенеки сияқты ғалымдардың еңбегін қарастырып отқан кезде осы баланы ұстазға тапсыру туралы өте құнды ойлар айтылады. Мысалы, бір мысал 11-ші ғасырдан. Хан баласын ұстазға келіп тапсырып тұрып айтты дейді. Мына баланың сүйегі менікі, еті сіздікі деп сол жақтан бастап алды. Иә, сол жақтан 1000 жылдан астам тарихы бар әңгіме. Сонда баланы атана әкеп толықтай тапсырып тұр ғой. Ал енді қазір мұғалімге баланы толық тапсырып тұрған жоқ. Сөйлеме, ұрыспа деген сияқты. Бұрын мұғалімнен қорқатын еді оқушылар. Қазір мұғалімдер оқушыдан қорқады. Осының астары ғой енді мен сұрап отырған сұрағым. Иә, бұл мен келсем, осы проблеманың бар екені рас. Баланы толық тапсырмағаннан кейін толық ұстазым деп айту қиын ғой мысалға балаға. Сондықтан осы проблеманың бар екені рас. Мысалы Ардақ Назаров деген бауырымыз бар. Сол өзінің жаттықтырушысына алғаш рет барған кезде айтқан әңгімесі есінде қалды. Сонда қазақта сөз бар деп айттым дейді Ардақ. Ұстазға баласын әкеп тапсырып тұрып, мына баланың сүйегі менікі, еті сіздікі деп тапсырады екен. Ал мен өзім жаттықтырушыма айттым дейді. Менің етім де сүйегім де сіздікі. Мен чемпион қып шығарыңыз деп. Содан Ардақ шықты. Әлемнің 3 дүркін чемпионы. Мақсат айқын, иә? Кілемде жүрген кезде жауырыны жерге тиген жоқ, жеңіл көрген жоқ. Неге? Өйткені ұстазға өзін толық беріп тұр, тапсырып тұр. Сондықтан қаз балдарды қорғаймыз деп, кей жағдайда оның болашағына кері әсер тигізетін ықпалды өзіміз жасап отқан рас. Қазіргі балдардың жүйкесі тым жұқа. Сөз көтермейді, бөлмесін ішінен жауып алады. Бұрындары
тіпті әрге бармай қояйық, біз оқушы болып жүрген кезде де мектепте ер адамдардың үлес салмағы артық тұғын. Тіпті ағайларымызға айтқанда, шынымен ұстаз ретінде, тіпті олардың кейбір жұдырығының өзі бізді ертерек пісіріп, өмірдің кейбір сынақтарынан сүрінбей өтуге ықпал етті. Қазір мектептерді қарап отырсақ, өзіңіз де білесіз, ер адамдардың мүлде үлес салмағы аз. Себеп неде? Жалақыға төзбей ме ер адамдар, әлде шынымен қажетсіз бе ер адамдар бізге? Менің ойымша себебі өте терең. Осы жақында Шымкент келбеті газетінің журналистері хабарласып, қазір мектептегі екі проблеманы бөле жара атай аласыз ба деген кезде мен екі нәрсені айттым. Бірінші мәселе, ер адамдардың ұстаз ретінде мектептен ығысып азайып кеткендігі. Бұл ірі проблеманы біреу. Екінші, мектепте қағаз басылық. Бірінші проблемада не шығады? Қыз мінезді жігіттер шығады. Дұрыс па? Ер азаматтың әсері ұстаз ретінде орын ерекше. Бұны сол мектепте жүрген басшы әйелдер де мойындайды қазір. Негізі ер мұғалімдердің көбейгені дұрыс деп, олар да осын жақтырып отырады. Менің сол салада жүрген соң білем. Сондықтан ер адамдардың мектептен алғаш кетуіне себеп болған, ол 90-шы жылдардағы қиыншылық. Қазір мектепке жағдай жасалып жатыр. Мектепке қаржы да бөлініп жатыр. Осы кезде ер ұстаздардың мектепке оралуына кеңес берілді. Елбасымыз айтты, болашақта компьютер оқығандарды кітап оқығандар басқарады деді. Сіздің енді ғалым ретінде қаншама кітаптарды ақтарғаныңызды білеміз. Жалпы халыққа қандай кітаптар оқуға кеңес бересіз? Енді ғалым болмасам да кітап оқитыным рас. Мысалға, өзіммен замандас бауырларым емес, іні қарындастарым айтатын ем, Баукеңнің Ұшқан ұясын оқысын. Ұшқан ұя деген қазақ отбасының келбетін көрсететін ұлы шығармалардың бірі. Баланың атаға деген құрметі, атаның анаға деген құрметі, әйел мен ердің арасында қарым-қатынас, бала тәрбиесі деген мәселелер осы жерде дұрыс айтасыз. Отбасының ғылыми, тарихи бір саңғылы көрінісі, көркем түрде ұсынған шығарма осы. Мұқағалидың өлеңдерін оқысын, Әзілхан Нұршайықтың Ақиқатпен аңызын оқысын, Баукеңнің 7 жасынан бастап 70 жасына шейінгі, Абайды жастанып оқу керек. Енді қазір жастар кітап оқи ма, оқымай ма деген кезде оқитын жастар бар. Аз болса да бар. Бұл тұрғыда біз батыс-батыс дейміз ғой, батыстан қалып кеттік кітап оқу жағынан. Мысалға Лондонда болған бауырларымыз, замандастарымыз, әріптестеріміз айтады. Метроға кірсеңіз, Лондон метросында қолына кітап ұстап оқып отырған адамды көруге. Жапонияда, Россияның метросында мысалы. Біздің Қазақстанның метроларында бұл көріністі көре алмаймыз, өкінішке қарай. Сондықтан кітап оқитындар бар, бірақ аз өте. Ал оқитын кітаптар баршылық. Бұлар интернеттің, өркениеттің өріне шыққанда бәрібір қайтып келетін жердің кітап екенін білген елдер ғой. Қайтып келіп сол кітапты оқып жатыр. Яғни бізге де алдағы уақытта осыны дамытуымыз керек. Енді кітап оқытпайтын адамға бір қазіргі үлкен кедергілердің бұл интернет, әлеуметтік желілер. Енді өзіңізді әлеуметтік желіде отыратыныңызды білеміз. Көп жағдайда әлеуметтік желінің отыратын адамдар өзі іріктеледі ғой. Оған біреулер бірдеңе салу үшін, немесе біреулер бірдеңе алу үшін, пайдалы ақпарат тарату үшін, я болмаса ешқандай пайдасы жоқ деген ортаны арандатып отыратын қаншама адамдар бар. Мен енді өзімнің ізденіс жолымдағы тапқан бір жаңалықтарымды салып отыратын топтамын. Жақсы бір қоғамды ізгілікке, жақсылыққа, ізденіске шақыратын жазбаларға лайк басып отыратын топтамын. Сондықтан жалпы, ал енді үнемі отыра бермеймін, бір жазбаны жариялап қойып, соған қоғамның пікірін білуде өте қызық нәрсе. Сондықтан пайдаланатыным рас, бірақ өзінің мөлшерінен аспау керек. Барлық нәрсе өз мөлшерінен аспау керек қой. Әлеуметтік желіден мүлде бас тартқанды дұрыс емес деп ойлаймын. Соған жаңа байланып қалғанда дұрыс емес деп есептеймін. Абай аға, бүгін аз ғана сұхбатымыз көпке талай ой салады деген ойдамыз. Сіздің бізге студиямызға арнайы уақыт бөліп келіп, осындай сұхбат бергеніңізге үлкен алғысымыз бар. Алдағы уақытта да шәкірттеріңіз мойыны озып, талай биіктерден көріне берсін. Сізге ұстаз ретінде де, ақын ретінде де шығармашылық табыстар тілейміз. Ардақты көрермен, біздің сүбелі сөз бағдарламасының кезекті саны осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз ордалы, сөзіміз сүбелі болсын.